30 күн қалды. 6 қазан күні жалпы халықтық референдумда Қазақстан азаматтары ел аумағында атом электр станциясы салыну керек пе жоқ па деген сауалға жауап беруі тиіс. Ашығын айтуымыз керек, экологтар бар, энергетиктер бар. Бұл сұрақты кем дегенде бір жылдан бері қызу талқылап келе жатыр. Сонымен АЕС несімен тиімді? Аргументтер не дейді? Бүгін плюрализм принципіне сүйене отырып полемикамызды әрі қарай жалғастырамыз. Ассаламу алейкум. Ұлттық арнада ашық алаң, студияда Ерғанат Көпжасар. Тақырып өте маңызды, соңғыдан уақыт кетірмей бірден өздеріңіз таныстырып өтсем, парламент мәжілісінің депутаты Елнұр Бейсенбаев және Қазақстан электроэнергетикасы қауымдастығының төрағасы Талғат Темірханов, Energy Monitor қоғамдық қорының директоры Нұрлан Жұмағұлов, Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университетінің экология кафедрасының профессоры Аманбек Заңдыбай. Қымбат спикерлер, АЕС керек па жоқ па деген мәселені біз осы уақытқа дейін талқылап біттік, ашығын айтуымыз керек. Біз бүгін тек қана оның маңыздылығын, тиімділігін, тиімді тұстарын және оның қайда салынатын, салынған күнде реактор не болатын, ол қандай реактор екен, оның жұмысы не дегендей сауалдарға жауап берсек. Бірінші кезекте 90 жылдар естеріңізде шығар. 90 жылдарда ол кезде мысалға тек қана Қазақстан емес, ТМД мемлекеттерінде де энергетикалық дефицит туындады. Күніне бір белгілі бір алгоритммен 1 сағат, 2 сағат қана жарық беретінді. Жарты күн жарық бермейтін. Апталап жарық болмайтын. Енді кейбір ауылдарда, әсіресе мына энергия тапшылығында сіздердің аудандарыңызда мәселен ки. Ал апталап болмайтын бізде. Бізде мысалға оқушыларымыз шамның жарығымен сабақ оқыды. 2000 жылдардан бастап мәселе беті бері қарай бастады. Дегенмен де мына энергетика министрлігі болсын, КЕГОК бар мысалға. Солардың мәліметінше бізде өндірістен, яғни электр өндіруге қарағанда тұтыну қазір көбірек. Мәселен, біз биыл 112.9 миллиард киловатт-сағатты құрасақ, өндірістің көлемі, тұтыну көлемі 115.1 миллиард киловаттқа жеткен. Яғни арасында 3,5 миллиард киловатт айырмашылық бар. Жағдай осылай жалғаса берсе, Қазақстан энергетикалық дағдарыспен бетпе-бет келуі мүмкін бе? Біз үстіп отыра берген кезде қол қусырып мысалға. Ертең энергетикалық мысалға профицитке шыққан мемлекеттердің алдында тәуелді болып қалуымыз қаншалықты қауіпті? Осыдан бастайықшы мәселен. Мен бастайын ба? Ерғанат мырза, өте маңызды сұрақты көтердіңіз. Қазіргі таңда әлемде инвесторларға талас уақыты. Біз түсінуіміз керек. Кез келген мемлекеттің дамуы ол мемлекетке басқа мемлекетте едәуір жетістікке жеткен өндіріс орындарын өзіміздің елімізде ашу. Жаңа жұмыс орындарын ашу. Ал қандай мемлекетте энергиялық, оның ішінде электр қуатына профицит болады, сол мемлекетке инвестор барады. Бұл аксиома, бұл өзгермейді. Қазіргі таңда біздің Қазақстанның оңтүстік өңірлерінде инвестор тарту мүмкін емес. Мен қазір сөзімді осында тұрған азаматтар дәлелдейді. Өйткені біз инвесторға жер бере аламыз. Инвесторға басқа қажетті инфрақұрылымды алып келе аламыз. Бірақ электр қуатымен қамтамасыз ете алмаймыз. Қажетті қуатты біз оған бере алмаймыз. Ал кез келген зауыттың, болмаса кез келген бір бастамашыл болатын өндірістің ең бірінші керегі ол электр қуаты. Электр қуат жоқ па, сол жерде бірінші кезекте әңгіме тоқтайды. Сол себептен сіз өте дұрыс айтасыз. Қазіргі таңдағы электр дефициті, жалпы энергия қуатының дефициті Орта Азия мемлекеттерінде 15-20 жылдың ішінде үдете түседі, күшейеді. Сол уақытта Қазақстан сол уақыттағы инвесторларға, сол уақыттағы ашылатын жаңа өндіріс орындарына, яғни сіз бен біз ол кезде ел ағаларының жасына келеміз, ал сонда осы біз сияқты жас болып елді дамытамын деген азаматтарға мүмкіндік жасау керек. Сол үшін қазіргі таңда елімізге болашақ энергияның қуатын тұрақты қамтамасыз ететін. Күн бола ма, жел бола ма, болмай қала ма, су бола ма деген сұрақтар туындамау керек. Онымен қамтамасыз ететін бізде бір ғана қазіргі таңда электр қуатының күшін бере алатын, энергияның күшін қамтамасыз ете алатын ол атом электростанциясы. Кеше ғана мемлекет басшысы өзінің жолдауында айтты ғой, біз келешек ұрпаққа өздері ұялмайтындар логистикалық жол, темір жолымызды барлығын қажетті инфрақұрылым қалдыруымыз керек деп. Бұл да былайша айтқан кезде келешек ұрпақтың қамы. Міндетті түрде. Тағы бір сұрақ, Ерғанат мырза. Кез келген мемлекетте сіздің де менің де осындағы тұрған азаматтардың да басты міндеті қандай? Еліміздің тәуелсіздігін нығайту.
Бірақ тәуелсіздіктің нығайту деген, ол тек қара шегараны шегендеу, армияны күшейту емес. Ол бірінші кезде саяси тәуелсіздік. Саяси тәуелсіздікке жету үшін бізге қандай тәуелсіздік керек? Экономикалық тәуелсіздік керек. Ал экономикалық тәуелсіздіктің ең негізгі драйвері ол энергиялық тәуелсіздік. Оған жетпесек біздің мемлекет. Ертең біз әр дайым энергияға тәуелді мемлекет, басқа мемлекеттің қашан сол тартпаны өшіріп, бізді энергиясыз қалдырады деген қауіпіне бола, біз сол мемлекеттермен өзіміздің позициямызды ұтыла тұра, жеңіле тұра, олармен келісім шартқа отыруға тура келеді. Ал осындай мәселені шешу үшін қазіргі таңда бізге бұл міндетті түрде қажет. Бір ғана мысал келтірейін. Қазақстанға біз не дейміз? 8 Франция сияды дейміз. Бірақ бір Францияда қателеспесем қанша реактор бар? 50-ден астам реактор бар, ә? Әлемде екінші орын алады мысалға. Франция мемлекетінің 70% энергия қуатын атом электростанциялар қамтамасыз етіп отыр. Сыртқа сатады та. Олар Европаны энергия қуатымен қамтамасыз етіп отыр. Көршілес Италия мемлекеті, ә, қанша референдум өткізіп жасай алмай жатыр осы мәселені. Соларға беріп отыр. Міне, қазір Ресейдің газы ол жаққа жетуі тоқтады санкцияларға байланысты. Енді Германия мемлекеті біз көмірге көшеміз. Болмаса Франциядан энергия қуатын аламыз деген абдырақтап атқан тұстары бар. Көрдіңіз ба? Ал Франция әлемнің экономикасын, әлемдегі 20 экономиканың бірі. Егер де Францияда атом электростанциясы қауіпті болатын болса, бізде қоғамдағы ең бір фобияның бірі осы ғой. Неге онда біз онда әлемдік доданы, олимпиаданы өткіздік? Миллиондаған турист бар. Соның біреуі уайымдаған жоқ қой. Осы күнге дейін жұмыс істеп келе жатыр ғой. Иә. Сол себептен Ерғанат Мырза, сіз жаңа өте дұрыс айттыңыз. Біз саламыз ба, салмаймыз ба деген сұрақ емес. Біз қазір проактивті болуымыз керек. Мемлекет басшысының прогрессивті идеясын біз салуымыз керек. Және ол бізге не үшін керек деген сұрақты халықтың санасына сіңдіруіміз керек. Бұл жаңа технология. Бұл әлемдегі, мен тағы бір енді уақыттарыңызды алып жатырым ғой. Айтыңыз. Саяси тұрғыдан жақсы айтты. Әлемдегі 30 мемлекет бар. Осы атом электростанциялары бар. Оларда 400-ден астам реакторлар бар. 200-ден астам атом электростанциялары бар. Сол 30 мемлекетке не тиесілі білесіз ба? 30 мемлекет әлемнің жарты экономикасы соларға тиесілі. Әлемдегі тұрғындардың санының жартысы осы 30 елде тұрады. Әлемдегі экспортқа шығатын тауарлар бар ғой. Солардың 70% осы мемлекеттер өндіреді. Біз енді сол мемлекеттердің қатарына 31 ма, 34-ші мемлекет болып қосылатын уақыт келген сияқты. Онымен қатар атом электростанциясы Қазақстанға үлкен халықаралық саяси ұпай береді. МАГАТЭ деген ұйым бар. Бұл атом электростанциясын қазақтар біз өзіміз барып сала салмаймыз. Оның техникалық, экономикалық негіздемесінен бастап, оның құрылысы, оның тұратын жері, оның құрал жабдықтар, ондағы жұмыс істейтін кадрлар, олардың әрбір қадамы халықаралық МАГАТЭ ұйымымен келісіп отырып, қадам-қадаммен іске асады. Ол сізбен біз барып сала салатын технология емес. Ал ол жаңа технология. Ол біздің білімді, білімпаз жастарымыздың сонда білім алуға. Ертең осы АЭС-тің артында 20 жылдан кейін үлкен бір деңгейде дүмпу жасайтын ұрпақ тәрбиелейтін мүмкіндікке ие боламыз. Енді одан қалса енді бізде мамандар айтады ғой, енді атом электростанцияларының реакторлары, кіші реакторлары Қазақстанда болды, бола да береді. Одан қалса біздің көрші елдерімізде қазір осыларды салу-салмау мәселесін реттеп отыр. Алматы облысы Алатау ауылында бір кіші реакторды айтып отырсыз ғой. Курчатовта бар. Маңғыстауда жұмыс жасады МАЭК, 99 жылға дейін кіші реактор. Жаңағы Алатау сіз айтып отқан жаңағындай ядерлік институтта, қазіргі күнде отыр. Тағы бір мәселе айтайын ба? Осыдан 15 жыл бұрын мен Қытай қаласының, Бейжің қаласында болдым, Қытай мемлекетінің. 15 жыл бұрын болдым. Сонда Бейжіңға барған уақытта Бейжің көк түтін болатын. Осы жуырда ғана Аманат партиясының төрағасы, мәжілістің төрағасы Ерлан Жаханұлы Қошановпен бірге ресми сапарда мен де болдым Қатарда. Сонда Бейжің кәдімгідей көк түтін жоқ. Сонда сұрақ қойдым мен. Күндіз күн көрінбейді, түнде ай көрінбейді. Қазір Пекин ондай емес. 15-ақ жыл. Өйткені олар көмірдегі бүкіл ТЭЦ-тарын өшіріп тоқтатып, қаладан шығарып, атом электростанцияларын алатын қуаттардың барлығын Пекинге тартқан.
Мәселен солай шешіп отыр экология. Көрдіңіз ба? Бұл бір мысал. Енді мен энергетик емеспін. Бірақ саяси тұрғыдан да, әлеуметтік тұрғыдан да Қазақстанға қазір бір үлкен дүмпу жасайтын бір жаңа мега жоба қажет. Мемлекет басшысының осы бір прогрессивті идеясын қолдап, оған қолдау көрсетіп, оны салған уақыттың барлығын қадағалайтын уақыт мен ойымша жеткен сияқты. Негізі электр энергиясының көлемі жыл сайын мысалға тұтыну көлемі жыл сайын артып бара жатыр. Нақты айтатын болсақ, 2023 пен 29 жылдарға қатысты мысалдарды келтіретін болсақ, мысалы, жыл сайын 3 миллиард киловаттқа артық тұтынады екенбіз. Яғни тұтыну көлемі арта береді. Енді 2029 жылға көлем алатын болсақ, бізде тапшылық шегі 5-5 миллиардқа жетеді екен. Ал жалпы энергия өндірудің өзі электр энергиясын өндірудің неше түрі альтернативасы бар. Жел, күн, газ, бізде 70% энергия немен өндіріледі? Көмірмен өндіріледі. Неге АЭС? Нұрлан Мырза, Талғат Мырза, спикерлер, айтсаңыздаршы, неге АЭС? Несімен тиімді? Ал. Неге АЭС десек, енді депутат Мырза айтып кетті ғой. Біз қазіргі 10-15 жыл уақытты ойламау керекпіз. Кемінде 20-30 жыл стратегиялық тұрғыда ойлау керекпіз да болашақ үшін. Негізі, тек қана АЭС дамымайды. Қазір қарайтын болсаңыз, энергетика министрлігінің жоспары бойынша АЭС қашан салынып бітеді? 2035-те. 2035 жылы жылына шамамен 152 миллиард киловатт сағатына тұтынамыз. Бірақ 35 жылға дейін біздегі қазіргі көмірмен жұмыс істейтін кейбір тестер жұмыс істемейді. Қазіргі қарасаңыз, 45-тен аса тест бар ғой. Орташа өмір көлемі 62 жастан асты. АЭС-пен қатар баламалы энергетика дейміз ғой. 5-5 миллиард киловатт, 5-5 гигаватт қуаты бар жел генераторларын соғамыз. Оның орташа бағасы сол 8 миллиард доллардай. АЭС-і мысалы кем емес. АЭС-тің бағасын білмейміз ғой, тендер болады. Бірақ енді ол жел генераторлар қанша жыл жұмыс істейді? 20-25 жыл. Ал АЭС-ті қарайтын болсаңыз, 60 қосымша 20 жыл. Соңға дейін жаратуға болады. Иә, енді оған және де біз қосымша көмірді де ұмытпаймыз. Қазіргі таңда мысалы 3 ТЭС, Көкшетауда, Семейде, Шығыс Қазақстанда 3 ТЭС бар, және де 2 Басқұзда жаңа ГРЭС 2 іске қосылайын деп жатыр, көмірмен жұмыс істейді. Барлығы дамиды, қатармен дамып келе жатады. Бірақ енді қазіргі таңда тек қана біз сол АЭС-ке қарап отырмызда, ал мысалы жел генераторларын біз жасайтын болсақ, ол Қазақстанда шығарылмайды. Оның бәрін біз сырттан алып келеміз. Мультипликативті эффект болмайды экономикамызда. Ал мысалы АЭС дегеніміз ол құрылыс, құрылыс кезінде кемінде 8000 адам жұмыс істейді. Ал соғылған кезде 2000 адам. Кемінде 5-6000 адам 10 жыл жұмыспен қамтамасыз етіледі. Және де тауарлар 5-6000 адам дегенде мысалға үлкен ауылын қазір бір жарнамадан кейін үзілістен кейін қосамыз, үлкен ауылына барып қайттық өткенде біз әріптестерімізбен. Жағдай өте қорқынышты. Мысалға ауыл азаматтары 30 жылдан бері қашан не салынады деп күтіп отыр. Әйтеуір бір станция салынады деп уәде бергенбіз ғой 84 жылы кеңес одағының кезінде. Сол уәде күйреді қалды, одан кейін тәуелсіздік алған кезде тағы бір станция саламыз дедік, ол да келмеске кетті. Қазір ауылда халықтың 40%-дай жұмыссыз жүр, 20%-ы балық аулап жүр деген сияқты. Қазір өздері айтады жағдайды. Енді шынын айтайықшы, біз көрермендерімізге түсінікті болу үшін жасыл энергия көзі деп айта аламыз ба АЭС-ті? Қалай дегенмен де, мысалы аманбай мырза, қалай дегенмен де не ғой, радиоактивті қалдықтары бар, осы тұрған алған кезде не айтамыз? Иә, міндетті түрде қандай білікті эколог маманнан сұрасаңыз, бұл әлемдік деңгейде мойындалған жоба, яғни экологиялық тиімді жоба екені дәлелденген, сондықтан бұл экологиялық тиімділігі өте жоғары деп санауға болады. Өйткені онда және көмірден не болмаса мұнайдан алатын энергия алу барысында онда өте көп қалдықтар бөлінеді ғой. Онда қалдықтар көлемі мұнайдан емес, көмірден алатын. Өте аз да.
Сондықтан тиімділігі ол жасыл энергия деп айтасыз. Жасыл энергия сенім түрде. Сенім түрде айтамыз. Ал негізі көп консерваторлы көзқарастағы азаматтардың айтқанына сенетін болсақ, мысалға олардың ұсынысы консерваторлы көзқарас дегеніміз жаңағы Тау-кен саласында қызмет істейтін, кен саласында қызмет істейтін азаматтар. Көмір станциялары енді 70% бізде энергия көзімен қамтылып отыр, бірақ та олардың 69-70%-нің тозығы жеткен. Олар айтады бізге, керісінше АЭС салғанша бізге мысалға жаңағы ескірген станцияларды модернизациядан өткізіп, жаңартып, жақсартып, соны пайдаланып жалғастыра берейік дейді. Енді бұл қаншалықты тиімді қаржылық тұрғыдан алған кезде, Талғат Мырза. Екінші сұрақ, бірден екі сұрақты қоя салайын. Біз Париж келісімі бойынша 60 жылға дейін толығымен жасыл энергияға көшуіміз керек, қауіпсіз энергияға көшуіміз керек. Бүкіл әлем дамыған мемлекеттер. Ал егер көшпейтін болсақ, 3-4 жылдан бастап бізге айыппұл салынады. Шекарадан өткен барлық жаңағы кен трансшекаралық салық деген дүние бар, яғни тауарлар қымбаттайды, бюджетке түсетін ақша да азая түседі. Солай ма? Ереке, енді біз біраз жылдар бойы энергетика саласын талқылап келеміз. Бүгінге дейін біз энергетика саласындағы өзекті мәселелерді талқыладық. Екібастұз болды, есімізде Риддер қаласы болды. Бұл өзіңіз атап өткендей жаңағы тозу деңгейінің көрсеткішін анық көрсетті. Бізде энергетика саласындағы генерациялардың 80%, генерация көздерінің 80% 50-60 жыл бұрын салынған станциялар. Олардың тозығы әбден жетті. Енді бүгінгі таңда біз атомдық станцияны тек қана енді былай имидждік жоба деп ретінде қараватқан жоқпыз. Бұл жалпы біздің бағалауымыз бойынша, біздің қауымдастықтың бағалауымыз бойынша болашақтағы бізге біздің экономикамыздың өсуіне керекті генерация көзі. Түсіндіре кетейін. Біздер жаңа өздеріңіз атап өттіңіздер, бірнеше жыл бұрын бірнеше үлкен деңгейлі құжаттарды қабылдаған болатынбыз. Біріншіден бұл экологиялық кодекс 2021 жылы. Бұдан сосын біз көміртектерді нөл деңгейіне дейін түсіру стратегиясын қабылдаған болатынбыз. Сол стратегияның аясында біз көмір генерациясынан 2040 жылдан бастап бас тартамыз деген міндеттеме алдық. Енді бір жолата бас тартуға мүмкін болмайтын шығар. Енді жылдан жылға біз көмір генерациясын, ескірген көмір генерациясын жылдан жылға бас тарта бастаймыз. Бұл екінші мәселе. Үшінші мәселе, біз Париж келісіміне қол қойған кезде өзімізге міндетті түрде 15%-ға дейін көміртек шығындыларын қысқартамыз деген өзімізге дүниежүзілік әлем бойынша біз өзімізге осындай міндеттеме алдық, келісімге қол қойдық. Бұл келісімнің аясында біз енді тиісті жұмыс атқаруымыз керек. Атомдық станция ертең салынбайды. Бұл атомдық станция 10 жылдан кейін 2800 мегаватқа дейін бізге жаңа қуат көздерін береді. Ал енді біздің бағалауымыз бойынша біз қауымдастық атынан соңғы 2 жылда жалпы энергетика саласының 2035 жылға дейін, әрі қарай 2060 жылға дейін қалай дамитынын біз техникалық және экономикалық жоспарлау арқылы біз көріп отырмыз. Көмір генерациясы жылдан жылға 35 жылға дейін қымбаттай бастайды. Неге десеңіздер, көмір генерациясына қазірден бастап қаражатты тарту өте қиындап барады. Инвестор табу қиын, қаражаттың көздері қысқарып барады. Несие алсаңыздар, несиенің пайызы өте жоғары. Сондықтан біздің бағалауымыз бойынша көмір генерациясы жылдан жылға қымбаттай бастайды. Сосын біз экспортқа шығаратын тауарларымыз, метал болсын, мұнай-газ саласының тауарлары болсын, олар егер де олардың бір тонна тауарында көміртек шығындысының ізі тым жоғары болса, олар Европалық нарыққа шыққан кезде, мысал ретінде, Европалық нарыққа шыққан кезде, олар шекаралық салық деген дүниені төлей бастайды. Сол шекаралық салық біздің экспорттық тауарларымыздың бағасын неғұрлым жоғартып жібереді. Сондықтан біздің тауарлар конкуренциясы төмендей бастайды. Конкуренциясы төмендей бастаған кезде біз сата алмаймыз мүмкін. Сата алмасақ, мысалы 65 мың, 35 мың жұмыскерлері бар компаниялар, олардың жалақысын төлеу керек, әрі қарай жұмыс істеу керек, осындай қиыншылықтар туа бастайды. Енді тағы бір айта кететін мәселе, бізде жалпы энергетика саласының енді болжауы бойынша, Нұреке айтып кетті ғой, 2035 жылы 152 миллиард киловатқа дейін тұтыну деңгейі жетеді. Ал енді біздің бағалауымыз бойынша бұл атомдық станция соңғы станция болмайды.
бізде жалпы болжам бойынша кем дегенде 3 станция салу керек. Сондықтан қазірден бастап біздің экономикамыз тұрақты. Асықпаңыз. Референдумды өткізіп алайық. Енді референдум енді өтеді ғой. 6 қазан күні референдумның өту күнін бекітті. АЕС дедіңіз ғой. Үзілістен кейін жалғастырамыз қымбатты көрермен тақырыбымызды. Тікелей эфирдеміз, қымбатты көрермен, АЕС тақырыбын талқылап жатырмыз. 6 қазан күні өздеріңіз білетіндей елімізде жалпы халықтық референдум өтеді. Азаматтарымыз Қазақстанда АЕС салыну керек пе, жоқ па деген сауалдарға жауап беруі тиіс. Байқап қарасақ, мінекей көмір қышқыл газы бойынша көміліп жатқан жайымыз бар мәселеге. Жылда мынау көмір өндіретін ауылдарға барсаңыздар, ақ қар емес, қап қара қар жатады. Өте өкінішті, бұл бірдей бір облыста өзекті мәселе. Алып қарасақ, солай емес пе? Енді оның үстіне қаншама келісіміміз бар. Бұл келісімдерді орындамасақ, шекаралық айыппұл деп айтып жатсыз ғой. Осының бәрін толықтырып өтсеңіз тағы да. Енді жаңа айтып кеткендей. Жалпы біз осы өңірлерге барған кезде өкілетті органдармен бірге өзіміз де бардық. Әріптестерімізбен де бардық. Жалпы халықтың қоятын сұрақтарының бір 90% бұл қауіпсіздік деңгейі. Жаңа станцияның қауіпсіздік деңгейі қандай деңгейде болады екен? Сондай сұрақтар қойып отыр. Жоқ, атомдық станция. Сол енді біз Қазақстан сол 4 мемлекетке жалпы енді салуға бейім 4 мемлекетке біз қауіпсіздік деңгейінің ең озық деңгейін талап ретінде қойған болатынбыз. 3+ деген қауіпсіздік деңгейі бұл әлемдегі ең озық технологияларға сәйкес қауіпсіздік деңгейі. Бұл бір. Екіншіден экология дейміз. Бізде атомдық станция, мысалы, көмір генерациясы сияқты жылдан жылға, мысалы, көмірден зала дейміз, иә, сол зала ауаға шығады. Сосын бізде қатты қалдықтар деген осындай ұғым бар. Зарар деген. Иә, атомдық станцияда бұлар жоқ. Жалпы бізде ауаға 0 деген эмиссиялар шығады. Және де қалдықтар деңгейі 1 КАМАЗ. Ереке, өздеріңіз ойлаңыздаршы, атомдық станция мен көмір генерациясын салыстыра келсек, көмір генерациясында жылдан жылға миллиондаған қалдықтар тонна қалады қалдықтар, ал енді атомдық станцияда 1 КАМАЗ. Жаңа әріптестеріміз, депутат мырзалар айтып кетті ғой, бізде атомдық станцияны ядролық қарумен салыстыруға енді ешқандай қажеті жоқ. Неге десеңіз, біздер көбісі оны Талғат мырза, бұл мәселені талқыламақ қояйық, өйткені біз бұған дейін жеткізіп көрерменге түсіндіргенбіз. Бір ойды түйіндей кетейінші. Бізде мысалы мына әріптестеріміз, мамандар жалпы атомдық станцияның керегіне ешқандай күмән жоқ. Біздің басты міндет, басты мақсат қарапайым халыққа атомдық станцияның оң жақтарын көрсету. Неге десеңіздер, біздер бүгінгі таңда жалпы энергетика саласына бүгінгі таңда кез келген генерация көздері керек. Неге десеңіздер, қазіргі таңда 3,5 миллиард киловаттқа дейін бізде тапшылық сезініп жатыр. Көмір болсын, атом станциясы болсын, жел, су генерациясы болсын, бізге жалпы генерация көздері қажет. Неге десеңіздер, бізде қазір кешкі уақыттарда енді халық үйлеріне келген кезде электроприборларын қосады ғой. Бізде сол сағаттарда тапшылық сезіле бастайды. Біз жетіспейтін электроэнергияны өкінішке орай бүгін таңда шет елдерден алуға мәжбүр болып отырмыз. Ресейден. Бұл энергетикалық қауіпсіздігінің болмауы деген енді ашығын айту керек. Енді біз үлкен мемлекет болғаннан кейін бізге енді болашаққа көз салу керек қой. Қазірден бастап мына қарастырылып жатқан инвестициялық жобалардың енді бәрін қоса келе сол инвестициялық жобаларды іске қосу үшін бүгін таңда тағы да бізге 8 гигаватт электроэнергия қажет. Бұл енді мамандардың 8 гигаваттыңыз қанша киловатт болады? 8 гигаватт шамамен қазіргі генерациясының жартысы. 8 гигаватт тек қазіргі таңда біз 16 гигаваттқа дейін шығарамыз электроэнергияны. Енді 8 гигаватт бұл тең жартысы деуге болады. Қазіргі генерацияның деңгейінен тағы да 50%-ға дейін генерация көздері қажет. Жалпы инвестициялық жобаларды іске қосу үшін бүгін таңда. Сондықтан болашақта бізде сол тапшылықты жою және де біздің экспорттық тауарлар шетелге ешқандай қиындықсыз шығу үшін бізге қазірден бастап шешіп алу керек. Қай генерация көздері ары қарай дамитын. Мысалы, Ернат мырза, бізде мен қателесуім мүмкін, енді мамандар айта жатар. Біздің өзінде, оңтүстік өңірлердің өзінде қазір инвесторларға жетпейтін, енді гигаваттың есебін білмеймін, бірақ менің қолымдағы мегаваттың есебі бойынша 5000 мегаватт энергия қуаты инвесторларға жетпейді, өндірістерге.
Ал 5000 мегаватт дегеніңіз, жалпы есеппен бір өндіріс 10 мегаватт деп алсақ, мысал ретінде айта кетейін, сонда 500 өндіріс орнын ашатын мүмкіндік бар. Ірі тау-кен металлургиялық зауыты жылына 500 мегаватт электроэнергияны тұтынуға мүмкіншілігі бар. Енді өздеріңіз ойлаңыздар. Кем дегенде 10 ірі тау-кен металлургия зауыты. Енді тау-кен зауыттары бойынша бізде заң қабылданды ғой. Қазір бізде Қазақстанда мемлекет басшысының тікелей бастамасымен Қазақстанның қазба байлықтары халыққа тиесілі. Өткенде осыны заң жүзінде біз шегеледік. Бұдан былай қарай Қазақстанда табылған тау-кен орнын ашу үшін темір табылсын, мыс табылсын, болмаса алтын табылсын, кез келген байлық табылса, ол тек оның 51%-ын біз өзіміздің ұлттық компанияға береміз. Болды. Бұрынғыда шетелдік компанияға тек қана бір белгіленген үлесін ғана беру мүмкіндігі болады. Яғни ең басты дивиденд ұстаушы ол біздің ұлттық компания болады. Бұл заңмен шегеленген. Сол себептен ондай зауыттарды енді біз өзіміз саламыз. Ал жаңа кішігірім 10 мегаватт, 20 мегаватт, 30 мегаватттық кішігірім өндірістердің өздеріне қазір 5000 мегаваттқа жуық оңтүстік өңірлерде жетіспейді. Яғни инвестор келеді, біз оған қамтамасыз ете алмаймыз. Ерғанат мырза, енді мен ашық алаңның осы күнге дейінгі тікелей атом электростанциясына байланысты жалпы қазір қоғамда соңғы бір жарым айда атом электростанциясын қолдаушылар, сонымен қатар оның проактивті, прогрессивті шешім екеніне көзін жеткізіп жатқан ғалымдар, ойлы, пікірлі азаматтардың саны көбейді. Олар осы үрейдің барлығына бірінен соң бірі нақты жауап беріп келе жатыр. Сіздер де өз үлестеріңіз қосып келе жатсыздар. Енді бүгін, енді мен өзі үлкен саяси жиында қатыстықпын әріптесімізбен бірге, бүгін арнайы халықтық штаб құрылды. Халықтық штабқа 200-ден астам Қазақстанның бас ұйымдары кірді. Оның ішінде саяси партиялар, қоғамдық ұйымдар, сонымен қатар осындай энергия саласындағы барлық ассоциациялар, қауымдастықтар, әр түрлі деңгейдегі ғалымдар, эксперттер, 200-ден астам ұйым, жалпы солардың артындағы тұрған азаматтардың санын алатын болсақ, 3 миллионнан астам қолдаушысы бар халықтық штаб құрылды. Яғни көзі ашық, көкірегі ояу азаматтар АЭС құрылысын Қазақстанда салу керек деген бағытта біз енді бүгінден бастап түсіндірме жұмыстарын жүргіземіз. Барлық деңгейде. Қазіргі таңда қоғамда екі ақ қана үрей бар. Біріншісі экологиялық қауіпсіздік. Яғни біздегі бұрынғы совет үкіметінен қалып кеткен ядролық қарумен салыстыру арқылы, енді атом жарылыстарын жасады, онымен салыстыруға келмейді. Ол жердегі бір бомбаға пайдаланған уранның санын біз атом электростанциясы өшкенше пайдалана алмаймыз. Түсіндіңіз бе? Бұл бір. Екінші тағы бір үрей атом электростанциясын қандай деңгейде Қазақстанға салады, коррупциялық бір әртүрлі ойындар болып кетпей ма? Бұл үлкен жоба тоқтап тұралап қалмай ма дейді. Оған да екінші жауабы бар. Мен бағана өзім сөзімде айттым. МАГАТЭ деген ірі халықаралық ұйым. Ол тек қана атом электростанциясын салу емес, ол уранды өндіру, одан кейін уранды байыту, уранды экспорттау сияқты барлық циклды қадағалайтын халықаралық ұйым. Барлық ураны бар мемлекеттер өндіруші де, уранды пайдаланушы да атом электростанциясы бар мемлекеттердің 100% осы ұйымның мүшесі. Оның әрбір шығарған шешімі кез келген мемлекеттің өзінің ішкі заңынан жоғары тұрады. Мұнда қоса кетейші. Қазір кешірім сұрап, Ерғанат мырза, бұның бір саяси астары қазіргі таңда. Біз осы жерде барлығымыз бірге жұмыла, осы жұмысты дұрыс түсіндіруіміз керек халыққа. Қазірдің өзінде мына соңғы бір айдың ішіндегі ақпараттық түсіндірме жұмыстардың есебінен қазіргі таңда халықтың арасында да АЭС-ті салуға қарсымыз деген топ едәуір азайған. Енді оларда сұрақ, қанша уақытта саламыз және ол бізге қандай пайда береді? Міне енді нағыз пәндік жаңағы білікті жаңағындай деңгейде талқыланатын деңгейге біз жеттік. Қазір қоғамда АЭС-ке қарсымыз деген пікір өте аз. Қазір енді қалай саламыз, оны кім салады, қай мемлекет салады? Ресей, Қытай, Оңтүстік Корея, Франция, қайсының технологиясын біз аламыз?
ол бізге нендей мүмкіндік береді және біз қандай мультипликативті эффект аламыз деген сұраққа жеттік. Яғни осы сұраққа біз жетуіміздің деңгейі референдумда жеңіске жететінімізге бұл үлкен былай енді қалашатық болады, бір қолдау деп есептеймін. Рахмет. Үлкен ауылынан Ербосын Султан Беков деген азаматымыз бағанадан бері байланысты күтіп отыр. Ербосын мырза, күттіріп қойғаным үшін кешірім сұраймын. Ассалому алейкум. Кеш жарық. Еш жақсы. Байланыстасыз. Ассалому алейкум. Береке. Студия қонақтары. Ауылдағы ахуалды айтып беріңізші бірінші. Үлкен ауылы дегеніміз Алматы облысының ең шеткер аймағында орналасқан, біздің Астанадан 840 километр. Жақсы. Негізі үлкен ауылы, бұны ауылда тұрғындар саны 1600-1700 болады. Ал жалпы дауыста, дауыс беруге мүмкіндігі бар адамдар 1200-дей. Жалпы енді мен үлкен тұрғынымын, бірақ бұл үлкен тұрғын жатқанда 7 жылдай болды қазіргі таңда. Енді үлкенде тіршілік былай жаман емес, үлкенде әкімшілік бар, мектеп бар. Сосын балабақша бар, кегок, балқаш энергия бар, больницамыз бар. Жалпы бәрі жұмысына қамтылғанды айтуға болады. Енді бұл жақтағы жалпы енді халықтың, қарапайым халықтың жағы не ойлап отыр деген әңгімесі ғой қазіргі таңда. Жаңа депутат мырза бәрі айтып жатыр. Бұл түсіндірме жұмыстары негізі осы ертең жоқ бір сыңыжы дауыс беретін мүмкін ғой, алла жазса. Бұл жұмыстар кішін ертерек жүріп тура осындай дәрежеде айтылғанда көп халық басқаша почти бір енді 60-70% келісімге ойланбай келісіреді деген ойдамын. Ал негізі жалпы өз ойым. Бұнда қарапайым ауылын жалпы түсінігі жаңағы екі қорқыныш қой. Сол екі қорқыныштың екеуін де жаңа депутат мырза айтып кетті, екеуін де жақсы түсіндірді. Жалпы енді үрей жағы атым деген сөздің өзі кішін былай ойлап қарасаң халық содан әбден қорқып қалған, біздің жадымызға сіңіп қалған. Семейіміз бар, арал бар, одан кейін жаңағы енді басқа жақта болып жатқан жағдайлар. Жалпы енді өзі жалпы өзінің түсінігім. Аға, ойыңызды түйіндеп айтыңызшы, түйіндеп, ойыңызды түйіндеп, қысқартып, ауыл халқы қанша процент қолдайды, қанша қолдамайды шамамен. Енді шамамен, жаңа мынандай түсініктемеден кейін ауыл жағы қолдайды деп ойлаймын. Өйткені бұл жерде қарапайым халық қой, бір жаңа жаңа жұмыс көзі деп қуанып жатыр. Сондай-сондай, енді қарсылар да бар, енді экология мәселесін айтып кеттіңіз ғой, ол енді Балқаш көлінің жылып кетуі, экология әсер етуі деген сияқты мәселелер көтеріліп жатыр. Бірақ енді оның бәрі жаңа түсіндірді ғой. Осы түсіндірме жұмыстарына байланысты ғой негізі. Ауылға қандай пайдасы тиеді деп ойлайсыздар? Мысалға ертең АЭС қандай зиянды болуы мүмкін? Мысалы ертең АЭС салынып делік сіздерге. Енді зияны дегенде мысалы басқа мемлекеттер көріп отырмыз ғой. Жанында балабақшасы бар, мектебі бар, жан жағы көгалдандырылған, одан қорқынышты ештеңе жоқ. Мамандарымыз дұрыс болса, ол халықтың жағдайын дұрыс ойласа ол шешіледі ғой. Бірақ енді жұмыс көзі ғой, мұнда қорқатын ештеңе жоқ. Жұмыс көзі ашылады, жаңа 10 мыңдай адам келсе соның 7-8 мыңы қарапайым жұмысшы болады. Олардың бәрі жұмыста болады деген сияқты. Ауыл қала болады ғой, ерғана. Рахмет. Халық оның бәрін түсініп отыр ғой жалпы. Бәрін түсініп отыр. Енді не айтамыз жалпы осындай түсіндірме жұмыстар үшін ертерек жүру керек еді. Әлемгідей мысалы айқай шу жаңағы келіспеушіліктер көп болды ғой мысалы әр жерде үлкен үлкен қалаларда. Ол кезде жаңағы осы мамандар сөйледі мысалы, мамандардың біразы қарсы болды. Халық осы ауылдың халқының өзі ойланып қалды. Қалай экология жағы бар, анаусы бар, мынаусы бар деп кішкене екі жақты болып қалды да халық. Ал қазіргі таңда мынандай әңгімеден кейін мен депутаттың әңгімесінен кейін мен өзім де қазір сеніп отырмын. Енді халықтың арасынан шыққан сайланған депутаттар болғандықтан біз енді сенеміз. Бірақ енді кәдімгі намысы бар бойларында халықты ойлайтын азаматтар болса біз неден қорқамыз? Бірақ біз енді осы жерде тұрғандықтан енді бұл жерді біз көреміз ғой алғашқы қандай жағдай болса да. Сондықтан конечно алаңдайды халық. Енді сол жоғары жақта отырған енді министрліктер болсын, басшылықтар айтамын да жалпы енді ол кісілер
бір шешім қабылдайды деген ойдамыз. Енді олар бәрін көріп, ең тұрпталық шыққан, ең мықты азаматтар ғой жоқ болдыр. Бәрін ежет-ежет зерттеген, мамандар зерттеген, ғалымдар зерттеген дейді. Енді бәрінің қазақ десе, кәдімгідей бір санасында бір намысы бар. Түсінікті. Ербосын мырза, байланысқа шыққаныңызға рахмет айтамыз. Ең бастысы ауыл халқының жайы. Ауыл халқынан бір азамат болса да енді ойын, өзінің ойын білдірген дұрыс деп санаймыз енді қымбат спикер. Ерадат мырза, енді бәріміз осы елді ойлайтын азаматпыз ғой. Үлкен ауылы, егер де атом электростанциясы салынса, іске қосылса, екі ғана реактор салынады. Мысалы, Қытайдың өзі осы алдағы 10-15 жылда 50-ден астам реактор салып жоспарлап отыр. 50 реактор. Біз екі реактордың әңгімесін керек десеңіз, олар жылына 5 реактор саламыз деп отырмыз. Иә, yeah, олар ке жылына 5 реактор, алдағы 10-15 жылда енді онда одан әлдеқайда көп реактор салатын шығар. Үлкен ауылы ол ауыл болмайды. Ол қала болады. Көресіз, ол 1200 халқы тұрғыны отырмайды оның. Үлкен ауылда 12000 тұрғын тұратын болады. 9 жыл. Мысал бар ғой бізде. Орамында орналасқан ғой. Бізде уран өндіретін Таукен, иә? Қаз қала болды ғой. Сол басында ауыл болған. Оңтүстіктің тумасымыз ғой. Кішкентай ғана ауыл болған, қазір үлкен қала, Таукенге барсаңыз көресіз. Ең қызығын айтайық, мынау үлкен ауылын білмейміз, Курчатов ауылының тұрғындары өкпелі. Неге бізге салынбайды деген мәселені алға. Бар ондай, иә. Естіген шығарсыздар. Қымбат спикерлер, ең алғаш қайыс осыдан 70 жыл бұрын салынды. 1954 жылы Ресейде. Қазір 412 реактор жұмыс істеп жатыр. 50 реактор салынуда. МАГЭТЭ, жаңа сіз айтқан МАГЭТЭ-нің мен деген мамандары әрине үш апат болды. Үш апатты білесіздер қайсысы қандай екен. Фукусима мен Чернобыль сияқты апат ешқашан қайталанбайды. Қазіргі реакторлар кем дегенде 10 миллион жылға жарамды деген мысалды келтіріп жатыр. Бұл қандай мамандардың, Нұрлан мырза, бағанадан бері үнсіз тұрсыз, ойыңызды білгіміз келіп тұр. 10 миллион жылда жарылуы мүмкін деген ықтималдығын айтып жатыр. Бұл қайдан шыққан есеп деген сұрақ қойғым келеді. Миллион жасаған ешкім жоқ қой мысалға. Енді жоқ, енді бағана Талғат мырза айтып кетті ғой, қазіргі талап қойылған. Қазір осы сұраққа үзілістен кейін жауап беріңіз, жақсы ма? Үзілістің уақыты келіп қапты сықылдап. Тікелей эфирдеміз, қымбатты көрермен. Жалпы халықтық референдумды қайта-қайта айта беруіміз керек сияқты. 6 қазан күні өтеді. Ел азаматтары екі ақ сұраққа жауап беруі керек. Қазақстанда атом электростанциясы салыну керек пе, жоқ па деген. Жаңа айттық қой, МАГЭТЭ-нің нысанын. Жарылыс мүмкіндігі қазіргі реакторлардың 3+ деген реактор қояйық деп жатырмыз. Қауіпсіздік деңгейі жағынан. Қауіпсіздік деңгейі жағынан бұл 3-ші буын ғой, ең 3-ші буын, ең озық. Ең озық. Yeah. Керек десеңіздер, өткенде осы жерде ядролық физика институтының директоры Сайбек мырза суды да қолданбауға болады деген мысал айтып қалды. Өте таңғаларлық жағдай. Балқаштың жанында салып жатқан себебіміз дейді мамандардың сөзі. Балқаштың жанында салып жатқан себебіміз өйткені 5 облыстың орталығында орналасқан. Электр энергиясын жаңағы облыстарға тарату арзанға түседі. Yeah. Өздеріңіз білесіздер, 20% жаңағы логистикаға таратуға кетіп қалады. Кейде 30%-ке дейін мысалға сол жол шығынына кетіп қалады. Нұрлан мырза, 10 миллион жыл дегенде. Енді 10 миллион жыл енді бұл ғалымдардың болжауы ғой. Өкінішке орай 10 миллион жыл біз әлі өмір сүрген жоқпыз. Бірақ енді соңғы озық технологиямен салынайын деп жатыр. Мысалы, Американда басында болды ғой 5-ші үміткер болып. Бірақ оны шеттетіп тастады. Неліктен? Өйткені олар енді кіші реакторлар. Олар келіп жеткенше қай заман? Кіші реакторлар, ол қазіргі таңда ол экспериментальный режимде жұмыс істеуде да. Бірақ жұмыс істеп жатыр. Сол үшін енді 3+ генераторларын саламыз. Енді бұл енді бұрында мысалы қазір ол контур, обратный контур дейді. Мысалы су, ол реакторды, реактор қызады ғой. Сонымен бумен генераторларды айдайды. Сол су қайта қолданыста болады. Кейбіреулер ойлайды, мысалы балқаштың суы тікелей кетеді деп. Жоқ, ол тікелей кетпейді. Жабық циклды технология ғой. Иә, жабық цикл ол тұзды су. Оны минерал, арнайы минералы бар су керек. Оны тазартады. Ар жағында тұщы су бар. Үлкен ауылындағы су тұщы су. Балқаш көлінің суы екі түрге бөлінеді. Жартысы тұщы, жартысы тұзды. Ұмытпай, көрермен шатастырмаймыз осы жерде. Иә. Yeah. Yeah. Негізінен андай түсіндірме жұмыстарында осындай жағдайлар дұрыс жеткізілмей жатқан сияқты халыққа. Мысалы, жаңа Балқаштың суын қолданады деп. Балқаш ол біздегі орталық Қазақстан білесіздер, бетпақтағы экожүйені
тепе-теңдігін сақтап отырған үлкен су қоймасы ғой. Сондықтан соны білдіріп алады. Сосын жаңағы тұйық жүйе емес, ашық жүйе ол су. Оны айтып жүрген өзіңіздің әріптестеріңіз ғой, осы мәселені көтеріп жүрген. Әріптестер болғанда енді осыны дұрыс түсіндіру жұмыстары осындай жерлерде дұрыс жүргізілмеген шығар. Халыққа жеткізілмеген шығар. Яғни ғылыми негіздеп халыққа түсіндірілсе, халық жаңа оны атом электр станциясының зияны болмайтынын, экономикалық тиімділігін, экологиялық тиімділігін көп жағын түсініп қалды. Тек қана осы сияқты. Мысалы жаңағы ашық жүйе болса, ол судың мысалы 1 градусқа температурасы жоғарыласа, ондағы экожүйеге, балықтарға, өсімдіктерге, балдырларға бәріне кері әсер етеді. Мысалы, оттегінің жетіспеушілігі болады, судың температурасы көтерілгенде, ол жаңағы биоәралуандыққа кері әсерін етеді, тигізеді. Керісінше, кейбір андай бактериялар, балдырлардың көбеюі пайда болады. Мысалы, нені интернетті ашып қарасаңыз, және жылулық ластану деген бар. Осындай заттарды көбірек насихаттаған дұрыс шығар. Біз интернетке сенгіміз келмейді, өзіңіз сияқты ғалымдарға сенгіміз келеді бірінші кезекте. Атом станциясына қолданылатын су кейін қайтадан жылы су күйінде көлге құйылғанда тіршілікке зиян тимей ме дейді. Өте қызық сұрақ, маңызды сұрақ. Балқаш көлінің ұзындығы 600 шақырым, ені 90 шақырым қателеспесек. Солай ма? Дұрыс айтасыз. Аманбек мырза. Тереңдігі енді 30 метрге дейін жетеді кейбір жерде. Оннан 12 метрге дейін орташа тереңдігі. Қазір енді экология министрлігінің өзі 20 жылдан кейін Балқаш көліне құрғап кету қауіпі төніп тұр деген мысалдарды келтіріп жатыр. Бұл енді нақты экология министрлігінің ақпараты. Ал атом электр станциясы осы жерде қанша су тұтынады, және ол тұтынған су Балқашқа құйыла ма, жоқ па? Осы сұраққа жауап беріңізші. Осы сұрақтарды біз мысалы мен жаңа естіп отырмын әріптестерден. Көп жағдайда мысалы ол ағып кетуі мүмкін, қосылса жаңағы сияқты жаңағы сұрақтың жалғасы ғой. Яғни Балқаш көліне жылы су қосылса, ол жаңағы температура жаңағы көтерілгенде керісінше қайнаған су ғой, былайша айтқан кезде. Қайнаған болған 1 градустың өзі жетеді. Оттегінің азаюына әсер етеді, оттегі жаңағы балықтардың тіршілігіне әсер етеді. Биологиялық тепе-теңдік, сосын тізбек, қоректік тізбек деген бар. Сол үзіледі де, онда тіршілік жойылады. Осындай мәселелерді көбірек қарастырғанымыз үшін. Екінші жаңағы сұрағыңыз, мысалы, Балқаш көлін суландыратын көбінесе трансшекаралық өзендер. 70-80%. Іле өзені. Іле өзені. Негізгі артерия. Іле өзені біз Қытай Республикасына тәуелдіміз. Яғни келі судың көлемі бойынша. Одан кейін жаңағы біздің оңтүстік өңірде Бауақша еселеп дамуы 60-шы жылдардан кейін өте керемет жағдайға жетті. Соның нәтижесінде су тұтыну, яғни ауыл шаруашылығына су тұтыну өте көп деңгейде. Осының бәрі ретке қойылу керек. Әйтпесе, мысалы, бізде аралдың кебін кешеме деген үрей болады халықта. Осындай жұмыстарды түсіндірген, ғылыми негіздеген дұрыс деп ойлаймын. Қымбат спикерлер, мынандай тағы бір парадокс бар. Мысалға біз елде фобия деп бағанадан бері айтып жатырмыз ғой, бірақ мысалы Германияны алатын болсақ, Германия азды көпті осы атом электр станциясынан бас тартамыз деген кезде халық наразылыққа шықты. Біз қымбат энергия көзін тұтынғымыз келмейді. Арзан энергия көзіне керек бізде. Фукусимадан мысалға Жапониядағы апаттан кейін керек десек, ол жақта 5% иә энергия көзін Жапония 5% атом электр станциясы арқылы өндіреді, бірақ енді оны 20%-ке жеткізуді жоспарлап жатыр. Яғни әлемде осы фобия, атом электр станциясынан деген фобия төмендеп бара жатыр деген сөз ғой. Түсіндіре кетейін. Иә. Себеп? Ереке, енді біз маман ретінде қарастырғаннан кейін қарапайым халыққа мүмкін енді бұл сұрақтарды ашығын айту керек. Германия мемлекеті қазіргі таңда кейбір атомдық станцияларды шыны керек жауып жатыр. Бірақ та бұл енді фобияның нәтижесі деп ойламаймын өз басым. Қоғам тағы қарсы ғой бұған. Олар біріншіден ескі технологияларға сай реакторларды өзінің жұмыстарынан шығарып жатыр. Германияда. Енді екі және бір деңгейлі қауіпсіздік деңгейіне сәйкес станциялар, енді олар қауіпті ғой жалпы. Оларды енді тозығы жеткен станцияларды рет-ретімен өзінің жұмысын
тоқтатып отыр қазір таңда. Сонымен бірге, жаңа осы бағдарламаның басында айтып кеткендей, Франциядан электроэнергияны көп тұтынып отыр қазір таңда, Германияның өзі. Сол станция, өзінің станциялары шыққан кезде, олар сырттан әкеліп отыр. Мәжбүр солай істеуге. Енді жаңа сіз дұрыс сұрақ қойдыңыздар. Жалпы халық арасында бірнеше сұрақтар бар, жаңа біз талқылап өттік, соларды қауіпсіздік деңгейі, жалпы салу кезінде кім қадағалайды, қалай қадағалайды деген. Тағы да бір сұрақ, жалпы осы атомдық станцияны егер салатын болсақ, референдум нәтижесі бойынша, болашақта сол станцияны салуға көзделген қаржы қалай тексерілетінін, қалай жұмсалып жатқанын, кім тексереді деген осындайда сұрақтар қойып отыр қазіргі таңда. Сол сұраққа енді жауап берсек. ЛРТ сияқты тұрып қалмай ма? ЛРТ сияқты тұрып қалмай ма деген ЛРТ-мен бірге қарастырып отыр ғой енді. Дұрыс қой алаңдаушылық. Сұрақ қойды дұрыс. Енді бұл халықаралық жоба болғаннан кейін жалпы қаражаттың шығындысы, қаражаттың қайда кетіп атқанын бекіту деңгейі үш деңгейлі болады. Бір ғана өкілетті орган немесе бір ғана адам шешпейді оны. Оны жалпы жоспар бойынша үш деңгейлі тексеру арқылы кім осы станцияға қандай технология, қандай оборудование дейміз, я қандай услуга тартып атқан, соның бәрін тексереді. Кімге ақша кетіп атқан, қандай деңгейде, қандай кепілдік бар. Осы компаниялар, осы станцияны салу кезінде өзінің міндеттерін қалай атқаратындығын, осының бәріне комплайенс қарайды. Сондықтан бұл қаражаттардың біздің ойымызша, егер осындай үш деңгейлі тексеру болса, қаражат жан жаққа кете қоймайды. Ернат Мырза, енді бір-екі тағы да дәйектер айта кетейік, енді халық көріп отыр ғой. Енді мамандардың ақпараты жеткілікті. Бізде халықта қандай үрей бар? Фукусима, Чернобыль. Фукусима, Чернобыль болды, апат болды, орын алды. Одан бері 40 жыл өтті. Бір, сол екі мемлекетте атом электростанциясына бас тартты ма? Бас тартты ма? Әлбетте жоқ. Жоқ. Керісінше ұлғайтты ма? Ұлғайтты. Ресей тағы да реакторлар салды ма? Салды. Жапония тағы салды, тағы да күшейтеміз деп жатыр ма? Салды. Бұл бірінші мәселе. Екінші мәселе, алдағы 10-15 жылда бүкіл әлемдегі атом электростанциясы бар мемлекеттер, және соған қосылатын мемлекеттерде 150-200-ге жуық реакторлар салынады. Мен әріптестерім. Барлығы қазір келісім шартқа отырып, сол мәселелерді зерттеп отыр. Яғни талпыныс бар ма? Даму бар. Үшінші мәселе, алдағы осы 30-дан астам мемлекеттің қатарына, 33 па қазір, 32 мемлекет? 30 ба? 30 мемлекеттің қатарына тағы да 7-10 мемлекет қосылуды жоспарлап отыр. Атом электростанциясын салуды. Біз атом электростанциясын саламыз ба, салмаймыз ба деген сұрақты талқылап отырмыз ғой. Ал басқа дамыған мемлекеттер біз қанша реактор саламыз деген талқылап отыр. Сол себептен біз атом электростанциясын Қазақстанда саламыз, және біз оны қолдаймыз деген тоқтамға келуіміз керек. Ал одан кейін бар, бізге қанша реактор керек екен, оны уақыт көрсетеді. Айтарым осы. Құрметті спикерлер, ой таластарыңызға алғыс айтамыз өздеріңізге. Ал аяулы ағайын, қымбатты көрермен, gov.kz және e-gov.kz мобайл арқылы АЕС-тің жұмысы, оның маңыздылығы, тиімділігі, құрылысы, қанша жылға жетімділігі, барлығына қажетті сауалдарыңызды осы порталдардан ала аласыздар. Эфир тізгінін ұстаған Ерғанат Көпжасар. Көп жасайық. Сау болыңыздар.